Şimkenttegi Eñbek Şaudanı äkimdiginiñ kızmetkerleri kezekti reidke çıktı. Bilik ökilderi men polisiya kızmetkerleri birleşip tüngü oyun sauk ortalıklarında jas jetkinçektердин jürmeuin kadagalauda. Tekserüşü top adette adam köp jinalatın kompüter klubtarının birine bas sukkanda jılıstap ketip bara jatkan eki jetkinçek közge tüstü. Жеке куәлігіңді көрсетіңіз. Мен әшін келдім. Хорошо, жеке куәлігіңізді көрсетіңіз. Тақта қай жылғысы? 97. Сен, сіз көрсетіңіз? Мен үйде қазір 1900 деді. Қай жылғысы? Сол 1900 деді. Куәлік, куәлік. Жеке куәлік. Жоқ, үйде алып шыққан. Жоқ, үйде алып шыққан. Бұл жас жігіттер қалтамызда құжаттарымыз жоқ дейді. Сондықтан олардың нақты жасын анықтау үшін полиция қызметкерлері боз балаларды жақын маңдағы тірек бекетіне жеткізді. Осындағы мәліметтер базасына жас жігіттердің аты жөні мен туған күні енгізіліп, олар туралы ресми мәлімет тексерілді. Анық болғаны, екі жігіттің бірінің жасы 18-ден асып кетсе, екіншісінің әлі кәмелет жасына толмаған. Сондықтан полиция қызметкерлері біреуін қайтарып, екіншісін алып қаламыз деп отыр. Кәмелетке толмағанда бейімдеу орталығы бар. Ата-анасыз жүрген балаларды осындай 18 жасқа толмағанда. Сонымен қатар сіз қазіргі таңда жаңағы ойын сауық мекемесінде жүрсіз ғой? Жоқ, жүргенде ашық. Көрдікті шығып. Ашық жүргенде ешкім ойын сауық мекемесіне түнгі сағат 10-дан кейін жүруге болмайды. Касар 10:35. 22:35 яғни. 10 жарымда. Сол үшін қазір сізге этот кәмелетке толмаған бейімдеу орталығына барасыз. Сол жерде ата-анаңыз келеді, сізге әкімшілік жаза сол жерде хаттама толтырылады. Сол бойынша әкімшілік жауапкершілікке тартылады ата-анаңыз. Сіз 18 жасқа толмағансыз ғой қазір? Толмағам. Сіз үшін ата-анаңыз жауап береді. Еңбек Шауданы әкімдігінің өкілдерінің айтуынша, былтыр және биылғы 2 айда ұзын саны 71 рейд өткізілген. Соның нәтижесінде 1000-нан астам әкімшілік хаттама толтырылды. Аудан әкімінің, аудан прокурорының және аудан полиция бөлімінің Нұр Отан партиясының аудандық филиалы бірлескен шарасы сәйкес 2015-16 жылдары жастар мен жасөспірімдер арасында құқық бұзушылықтың алдын алу мақсатында жалпы 1010 хаттама толтырылған, 71 рейд өткізілді. Осы 1010 хаттаманың 900 хаттамасы ата-аналарға ескерту берілсе, қалған 110-ы кәсіпкерлер мен ата-аналарға айыппұлдар салынған, айыппұлдар көлемі 550 мыңнан жуық асады. Бұл іс-шаралар күнделікті өз жалғасын табуда. Кеше түнгі сағат 1-лер шамасында жаяу жүргінші мен көлік жүргізушісі арасында келіспеушілік орын алды. Мына такси жүргізушінің айтуынша, ол жолдан кетіп бара жатқанда алдынан жаяу жүргінші шыққан. Сөйтіп жол бермегені былай тұрсын, көлігімді тепкіледі дейді. Проезжал мимо 11 микрорайона. Арлекино, где кафе. Вот. По дороге вот так один идет, стоит прям. Я ему начал это делать, сигналить. Вот, он вот так идет на машину. Я остановился, он начал отсюда, откуда пинать, рваться. Здесь, да, вот. Да, рваться в машину ко мне. Я поставил блокировку назад, дал и на базу дал команду Беркут. Вот это, да? Да. Команду Беркут дал назад. Ол азамат мына Мерседес көлігінің жолаушысы. Полиция қызметкерлері бұл неміс көлігінің жүргізушісінің құжаттарын тексергенде ол ешқандай қарсылық көрсеткен жоқ. Я вот визуально проверю вот сейчас. Потом можно наркологию пройти. Хорошо? Конечно, конечно. Президент Рустемович, вы не против? Конечно. Ал жаңағы жаяу жүргінші осы көлікте отыр. Ананы алып шығасың. Мына жігіт па? Бохтап. Что ты преувеличиваешь? Бохтап. Наезд на пешехода чуть не было. Инспекторлар екі тарапты да жақын маңдағы жергілікті полиция бөліміне алып кетті. Енді бұл мәселені тәртіп сақшылары анықтайды.